Облыс әкімі Қырымбек Көшербаев жер қойнауын пайдаланушы компания басшыларымен кездесіп, жаңа міндеттемелер жүктеді. Жиында мұнайгаз саласының дамуы мен әлеуметтік міндеттемелердің орындалу барысы сөз болды. Қара алтынның әлемдік нарықтағы бағасының төмендеуінен мұнай компаниялары өнімділікті еселеп азайтты. Республикада қысқартылған табиғат байлығы көлемінің 70% сыр өңіріне тиесілі. Оның үстіне мұнай өңдеу көлемі жыл сайын орташа есеппен 12% азайып отыр. Мәселен, 2013 жылы облыс бойынша 10,5 миллион тонна мұнай өндірілсе, өткен жылы ол 6,8 миллион тоннаға төмендеді. Ал мамандар биыл 600 мың тоннаға кем өндірілетіндігін айтуда. Бұл салық түсіміне кері әсер етті. Соңғы 5 жылда мұнайдан түсетін салық 3 есеге азайған. Аймақ басшысы тығырықтан шығу үшін салаға жаңа технологиялар енгізіп, экспорттық әлеуетті көтеру қажеттігін айтты. Обращаюсь к вам. Жер қойнауын пайдаланушы мекемелерге айтарым, бірінші кезекте қаржыны жаңа кен орындарын бұрғылауға жұмсаңыздар, жаңа технологияларды енгізіп, өнімділік көлемін арттыру қажет. Осылайша мұнай-газ секторын дамытуға болады. Қазір әлемдік мұнай бағасы қалыпқа келе бастады. Бұл өз кезеңде мұнай компанияларының жұмысына да оң әсер етеді. Әзірше өңірде жарты жылда 3,2 миллион тонна қара алтын игерілді. Бір айта кетерлігі, облыстағы мұнайдың 30% ғана экспортталады. Оның көлемін арттыру қажет. Сондай-ақ әлеуметтік міндеттемелердің орындалуына назар аударыңыздар.